Бұл қасиетті Нарын жерінде ұлы той. Тарих парағына алтын әріптермен жазылып қалған Бөкей Султан құрған хан ордасына 220 жыл толып отыр. Ел тәуелсіздігінің 30 жылдығымен тұспа-тұс келген осы мерейлі мереке республикалық деңгейде аталып өтпек. Тұңғыштар мекеніндегі тарихи мәдени архитектуралық этнографиялық музей қорығының кейбір ғимараттары қайта жөнделіп, визит орталығын салу жоспарланған. Тақырыпты хан ордасынан оралған әріптесім Лұқпан Елеу толықтырады. Еліміздің батысындағы хан ордасы тек осы аймақ тұрғындары үшін ғана емес, тұтас қазақ еліне қасиетті мекен болып саналады. Заман желінің ызғарын сезініп, жылдар бойы жалғасқан зұлымдық пен қиянаттан көз ашпаған халықтың үміт отын үрлеген бөкей қалыптастырған қасиетті мекен бұл. Бөкейдің ұлы Жәңгір әкесінің жолын жалғап, Еділ мен Жайықтың арасын салтанатқа бөлегені тарихтан мәлім. Сол себептен бөкейді айтып, Жәңгірді елемеу естір құлаққа ерсі. Тұңғыштарды мекені болған хан ордасы тәуелсіздік алған алғашқы жылдары жаңа кейіпке енгізілді. Хан ордасы музейі қорығының құрамында тарихи мәдени ескерткіштер болып саналатын 13 ғимарат пен ауылдан 4 шақырым жерде орналасқан пантеон бар. 13 ғимараттың алтауында музейлер жасақталған. Музейлер қорында 18 мың жәдігер сақталыпты. Бөкей хандығының 220 және Жәңгір ашқан мектептің 180 жылдық мерекелеріне орай визит орталығын салу жоспарда. Қазіргі таңда жобалық сметалық құжаттамасы дайын тұр. Қабылда орталық деген жаңа экотуризм концепциясына басшылық қала отырып, сол жерден келген туристтеріміз толықтай мәліметті алу жөнінде қай музейге бару, сонымен қоса біздің табиғатымызды қасиетті киелі орындарын аралауға сол жөнінде барлық толықтай мәлімет сол жерден алады, және өздеріне сувенирлер, суреттер түсіруге және сол жерден менеджер консультанттар өзінің қызметтерін атқарады. Енді қабылда орталық деген сонымен қоса деген және келген адамдар сол жерден 3D форматта музейдің толықтай мәліметтерін көрілді. Музей қоры ерекше құндылыққа ие статусы бар ашық аспан астындағы мұрағаттар жиынтығы. 2014 жылы елбасы жарлығымен батыс аймақтағы Каспий қақпасы кластеріне енгізілді. 2017 жылы Бөкей ордасы тарихи музейі кешені Қазақстанның жалпы ұлттық киелі орындары жобасының 100 нысаны қатарына кіргізілді. Музей қорықтағы әр мұра құндылығымен ерекше, туристерді тарту маңыздылығына бағыт бұрғандығы анық байқалады. Музей әлемді жайлаған пандемия кезінде де құлыпталып тұрған жоқ. Карантиндік талаптарды сақтай отырып, онлайн жағдайында түрлі шаралар ұйымдастырылып тұрады. Біздің музей қоры қызметкерлері көптеген іс-шаралар дайындап өткізіп отырмыз. Соның ішінде ғылыми тәжірибелік конференцияларға қатысып отырмыз. Сонымен қоса ғылыми зерттелген мақалаларды басылым беттеріне жариялап отырмыз. Және де атаулы күндерге арналған іс-шараларды, мерейлі даталарға арналған іс-шараларды өткізіп, арнайы насихаттау жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Хан сарайы аумағында алма бағы гүлдеп тұр. Жасыл желекпен көмкерген аула ішінде талай жанның шөлін қандырған құдық алыстан мен мұндалайды. Хан ордасындағы құнды мұрағаттардың бірі бұл хан құдығы. Екі ғасырдан астам уақыт өтсе де құдықтың суы сарқылмауында болып тұр. 2019 жылы қалпына келтіріліп қайта пайдалануға берілген. Бөкей хандығының 220 жылдығына орай хан сарайының орталық және батыс бөліктерінде салынған 4 тарихи үйді, 1852 жылы ашылған аурухананың 2 ғимаратын қайта жаңғыртып, денсаулық сақтау музейін жасақтау жоспарланған. Мерейлі мерекеге орай басқа да тарихи мәдени шаралар ұйымдастыру ойда. Біздер шаралар жоспарын жасақтап, негізгі шараларымызды маусым биылғы жылдың маусым айы мен қыркүйек айына өткізгіміз келіп тұр. Оның ішінде ақындардың облыстық деңгейде мүшәйрасы, республикалық деңгейде күйшілер сайысы және де республикалық деңгейде ғылыми практикалық конференция өткізгіміз келіп тұр. Енді жаңа жағдайымыз тартып жағдай болып жатса, жаңа мына пандемиямыз басылып жатса, облыстық деңгейде айтысымызды өткізгіміз келіп отыр. Жоғарыда аталған ғимараттарды сақтап, музейлендіру үшін оларды босатып, ғылыми қызметкерлерге арнайы әкімшілік ғимараттарын салу қажет. Ең бастысы, ішкі туризмді дамыту мақсатында музей қорық аумағын кеңейту, этноауыл, көрме және спорт алаңдарын салу, жазғы клуб пен демалыс орындарын салдыру жоспарға енгізіліп қойған. Облыс әкімінің тапсырмасына сәйкес құрылыс жұмыстары жақын арада басталады. Лұқпан Елеу, Тарас Қажымов, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.